Баршаңызға сәлем, Гүлжан Нұрлыбай каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен аналитикалық геометрияның 6-шы сабағын бастаймыз. Бізде тақырып шеңбер және шеңбердің теңдеуі. Ең алдымен центрі с x-те 0, y-те 0 нүктесінде жататын және радиусы r болатын шеңбердің теңдеуі былай жазылады. Ең алдымен біз бұны енді графикте көрсетейік. Міне, осылай аламыз. Мынау бізде. Енді қандай да бір жерден нүкте алайық. Бұл бізде с нүктесі, енді радиусы центрі осы болатын болса, қандай да бір мысалы аралықта жатады, мысалы осындай аралық дейік, бұл бізде r болады. Енді осы аралықта жататын осындай шеңбер. Міне, дәл осы шеңбердің теңдеуі бізде x азайтылған x0-дің квадраты қосылған y азайтылған y0-дің квадраты тең r квадрат. Дәл осы түрде жазылады. Енді осы теңдеуде жақшыларды ашатын болсақ, мына теңдеу шығады дейік. Так, енді бұл формула қалай шығатынын көрейік. Бірінші x квадрат азайтылған 2xx0 қосылған x0-дің квадраты қосылған y-дің квадраты минус 2y0 қосылған y0-дің квадраты тең r квадрат. Міне осы түрде жаздық. Енді біз x-тарын бөлек, мына x бойынша бөлек, x0 бойынша бөлек алып, қалғандарын жазып шығайық. Сол кезде x квадрат қосылған y квадрат минус 2xx0 минус 2y0 қосылған x0-дің квадраты қосылған y0-дің квадраты және r квадратты мына бетке өткіземіз, минус r квадрат. Міне, тең 0. Осы түрде жаздық. Енді осы жерден біз қарайық. Мына жерде mx, ny және p деген параметрлер берілген. Сол кезде бізде m тең минус 2x0, n тең минус 2y0, p тең y0, p тең x0-дің квадраты қосылған y0-дің квадраты минус r квадрат. Міне, мына жерде мынаны қойсақ, қасына x-ті жазатын болсақ, бізде мынаны береді, mx болады, ny қосылған p. Осы түрде біз жазамыз. Енді бұл бізде центрі мысалы берілмеген деген сияқты кездерде дәл осы формуланы біз шығарсақ болады. Енді осы теңдеуден қайтадан біз бастапқы теңдеуге келтіру үшін, міне, екінші теңдеуден қайтадан бірінші теңдеуге келтіру үшін біз толық квадраттарды бөліп шығару керек екен. Енді толық квадрат бойынша біз жазатын болсақ, біз жаңа 25-ші теңдеуді мына жерге жазып алайық. X квадрат қосылған y квадрат қосылған mx қосылған ny қосылған p тең 0. Енді осыдан біз қараймыз. Мына x-тарын бөлек алайық, y-тарын бөлек алайық, иә. Сол кезде бізде шығады x квадрат қосылған mx. Енді осыдан біз толық квадратты жасауымыз керек. Сол кезде бұл толық квадрат деген бізде былай a плюс b-ның квадраты деген сияқты ғой. Сол кезде a квадрат қосылған 2av қосылған v квадрат, немесе a минус v-ның квадраты. Бұл бізде a квадрат минус 2av қосылған v квадрат. Бізде мысалы типі осындай түрде беріліп тұр, иә. Енді осыдан біз осыны жасауымыз керек. Енді қарайық, мына жерде x қосылған mx қосылған m бөлінген 2-ның квадраты азайтылған m бөлінген 2-ның квадраты. Неге бұлай жаздық? Қазір қарайық, міне. x қосылған m бөлінген 2-ның квадраты азайтылған m бөлінген 2-ның квадраты. Міне. Енді қарайық. Мынаны біз ашатын болсақ, ең біріншісінің квадраты x квадрат болады, қосылған. Мына 2-ге көйтеміз, иә, 2av ғой формула бойынша. Сол кезде бізде мынадай болады, міне. 2av, сол кезде 2x көбейтілген m бөлінген 2 болады. Сол кезде мына 2 мен 2 қысқарады, mx қалады. Міне, біздегі мына жерде. Міне, бұны біз толық квадрат түріне келтірдік. Дәл осылай y-ті де көрсетейін. Ол кезде бізде y квадрат қосылған ny тең y квадрат қосылған ny қосылған n бөлінген 2-ның квадраты
азайтылған n бөлінген 2-ның квадраты. Міне бұл да бізде толық квадрат түріне келеді. Енді біз барлығын ашып жазатын болсақ, бізде мынадай түрге келеді. X қосылған n бөлінген 2-ның квадраты қосылған y қосылған n бөлінген 2-ның квадраты тең. Біз мынаны теңдіктің мына бетіне өткіземіз. Сонда m квадрат бөлінген 4 қосылған n квадрат бөлінген 4 азайтылған p. Міне. Бізде дәл осы түрде келеді. Міне біздегі дәл берілген нәрсе. Міне біз 25-ші теңдеуді 24-ші теңдеуге келтіру үшін осылай жазады екенбіз. Енді қарайық. Шеңбердің теңдеуін анықтау үшін оның с, x0, y0 центрі мен r радиусын табу керек. Ал шеңбердің теңдеуін мысалы жаңағы түрде іздейтін болсақ, міне мына түрде іздейтін болсақ, бізде центрі, радиусы берілмеген кезде біз m, n және p параметрлерін табады екенбіз. Енді біз осындай мысал есепті шығарып көрейік. Сол кезде берілген тақырып бізге өте түсінікті болады. Біздегі есеп диаметрлерінің бірінің шеткі нүктелері a 3/2 және b -1/6 болатын шеңбердің теңдеуін жазыңыздар дейді. Енді біз қарайық. Бұны біз график салайық, сол кезде бізге түсінікті болады. Міне. Осындай график салдық. Мынау бізде x, мынау бізде y. A нүктесі 3/2, 1, 2, 3, 1, 2. Мына жерде A нүктесі. V -1/6, -1, 3, 4, 5, 5, 6. V. Енді мынау диаметрлерінің шеткі нүктесі. Енді біз білеміз, міне. Осылай алатын болсақ, шеңбер мына жерде болатын болса, шеңбердің диаметрі деген бізде мынау r жартысы болатын болса, диаметр мына шетіне, мына шетіне дейді. Мынау полный диаметр болады бізде. Ол d деген әріптен белгілейді. Ал жаңағы мынау болатын болса, бұл бізде r. Шеңбердің центрінен мына шеткі нүктесіне дейін. Енді қарайық. Диаметрлері біздегі мынау v мен a нүктелері болатын болса, примерно біз өзімізге елестету үшін көрейік. Мынау диаметрлерінің шеткі нүктелері примерно осылай. Енді осы шеңбердің теңдеуін жазу керек екен бізге. Енді қарайық. Мынау радиусы болатын болса, біз радиусын с деген әріппен белгілейміз. Сол кезде мынау бізде полный диаметрі ғой. Ал мынау бізде центрі және мынау радиусы. Енді біз мынау ортасында центрін табу үшін мына екі нүктенің сәйкес координаталарын, яғни x-тарын қосып 2-ге бөлеміз, y-тарын қосып 2-ге бөлеміз. Сол кезде мына ортадағы с-ның біз координаталарын шығарып аламыз. Енді ол үшін біз былай жасайық. x тең xa қосылған xv бөлінген 2. y тең ya қосылған yv бөлінген 2. Енді қарайық. a-ның x бізде 3-ге тең, v-ның x бізде -1-ге тең, бөлеміз 2. Сол кезде бізде 1 шығады. Дәл солай y 2-ге тең, мынау бізде 6-ға тең, бөлеміз 2. Бұл бізде 4-ге тең. Сол кезде біздегі центрі с деген нүкте болатын болса, оның координаталары 1-де 4-ге тең болады екен. Енді біз координаталарын тауып алдық. Енді осы бойынша қарайық. Мынау жер 1, жер 4, міне мынау с деген нүкте бізде. Енді біз екі нүктенің арақашықтығы деген формуланы өттік. Ол бойынша мына арақашықтық, мынау бізде а нүктесі, мынау с нүктесі екеуінің арақашықтығын табу үшін біз міне примерно вектор ретінде алсақ та болады. Міне а, с. Осыны табуымыз керек біз. Сол кезде мынаны табамыз, бұны тапсақ біз радиусын табамыз. Енді қарайық. Мына жерде мына асы осыны табу үшін біз с-ның координаталарынан а-ның координаталарын азайтып, түбірасына алып, міне. Ол бойынша бізде формула былай болады. x азайтылған x осының квадраты қосамыз, y азайтылған y
осының квадраты. Барлығы түбір астында болады. Енді біз осы формулаға қоятын болсақ, асы бұл бізде радиус болады, тең. Бізде сының x-і мынау 1, аның x-і бізде 3. Азайтылған 3, осының квадраты. Сының y-і бізде 4, міне. Аның y-і бізде 2. Міне, осының квадраты болады. Сол кезде бізде минус 2-ның квадраты 4, 2-ның квадраты ол да 4, түбір астында болады, түбір асты 8 болады. Енді біз шеңбердің теңдеуін білеміз. X минус x0 квадрат қосылған y минус y0 квадрат тең r квадрат. Енді дәл осы бойынша жазатын болсақ, x азайтылған. Енді біз x0 деп, x0, y0 бұл бізде центр. Бұл бізде міне уже с нүктесін тауып алдық. Сонда x азайтылған 1-дің квадраты қосылған y азайтылған 4-дің квадраты тең r. Радиусын тауып алдық. Бұл бізде түбір асты 8. Түбір асты 8-ді квадраттайтын болсақ, бізде 8 шығады. Сонда берілген есептің жауабы бізде x азайтылған 1-дің квадраты қосылған y азайтылған 4-дің квадраты тең 8. Бұл бізде берілген шеңбердің теңдеуі болып табылады. Енді біз келесі есепті шығарайық. Осындай мысал берілген екен. А минус 1-де 5, В минус 2-де минус 2, С 5-де 5 нүктелеріне өтетін шеңбердің теңдеуін жазыңыздар. Енді біз қашанда график сызсақ, сол кезде бізге түсінікті болады. Сол үшін берілген нүктелерді графикке салып алайық. А минус 1-де 5. Минус 1, x минус 1, y 5, 1, 2, 3, 4, 5. Мына жерде бізде А нүктесі. В минус 2-де минус 2, x минус 2, y минус 2. Минус 2 мына жер. Примерно В. Үшінші С 5-де 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Мына жер бізде 5. Екеуінің ортаға жері примерно. Осылай болады. Мына жер С. Енді қарайық, примерно бізде мына нүктелерді қамту керек. Мына нүктелерді қамтитын осындай шеңбер болады, иә. Осы шеңбердің теңдеуін бізге жазу керек. Енді біз шеңберді примерно салып қоя салайық. Примерно осындай болады. Мына жерде А нүктесіне өтеді, В нүктесіне өтеді, мына жақта С нүктесінен өтеді. Енді біз осыны формула түрінде жазатын болсақ, ең бірінші бағана бізде 25-ші түрде іздейміз. Ол кезде бізде радиусы берілмесе, центрі берілмесе, сол формуланы қолданамыз дегенбіз. Ол формула бізде былай: x квадрат қосылған y квадрат қосылған mx қосылған ny қосылған p тең 0. Енді қарайық, біз әр мынау нүктелерді дәл осы теңдеуге қойып шығамыз. Сол кезде А минус 1-де 5 нүктесі, x-тің орнына минус 1, y-тің орнына 5 қоямыз. Сол кезде минус 1-дің квадраты 1, 5-тің квадраты 25. Қосылған x-тің орнына минус 1-ді қоямыз. Сол кезде мынау бізде минус m, y-тің орнына 5 қоямыз. Сол кезде 5n қосылған p тең 0 болады. Дәл сол сияқты v минус 2-де минус 2, x минус 2, y минус 2. Сол кезде 4 қосылған 4 минус 2m минус 2n қосылған p тең 0. Келесі С нүктесі 5-де 5. 25 қосылған 25 қосылған 5m қосылған 5n қосылған p тең 0. Міне біз осындай үш түрлі теңдеу тауып алдық. Енді осы жердегі біз үшеуін қолданып отырып, m, n, p деген параметрлерді тауып аламыз. Енді қарайық. Біз бұны ықшамдап алайық ең алдымен. Мыналарды қосатындарын қосып алайық. Және мына жерде қарайық. Мынау 5n, мынау 5n. Екеуін азайтатын болсақ, бізде мынау p-да жойылып кетеді. P-дан p-ны азайтамыз. 5n-нан 5n-ді азайтамыз, кетіп қалады. Сол арқылы біз m-ді тауып аламыз. Енді біз жазып алайық былай. Біріншімен, міне, қарайық. Мынау бізде бірінші, мынау екінші, мынау үшінші теңдеу. Енді бірінші мен үшіншіні біз азайтамыз бір-бірінен. Мынау бізде 26 болады. 26 минус m қосылған 5n
қосылған P тең 0. Ал бізде 50 болады. 50 қосылған 5m қосылған 5n қосылған P тең 0. Енді қарайық. Енді осы екеуін бір-біріне азайтамыз. Сол кезде 26-тан 50-ді азайтамыз. 24 болады. Минус 24. Минус m минус 5m. Минус 6m болады. Енді қарайық. Мына 5n-нан 5n-ді азайтамыз. Екеуі жойылады. P-дан P-ны азайтамыз. Екеуі жойылады. Тең 0. Енді осы жерден 6m тең минус 24 шығады. Осыдан m тең минус 4 шығады. Міне, біз m-ді тауып алдық. Енді мына жердегі, мына екінші теңдеуге m-нің орнына осыны қоятын болсақ, мына екінші мен үшіншіге. Бізде m белгілі болады, иә, мына жер белгілі болады. Мына екеуін сол арқылы біз n-ді тауып аламыз. Енді қарайық. Мынау бізде сегіз болады. Сегіз минус 2 көбейтілген m-нің орнына бірден минус 4-ті қоямыз. Минус 4-ті қоямыз. Сол кезде бізде плюс 8 болады. Міне, плюс 8 азайтылған 2n қосылған P тең 0. Келесі, анау бізде 50. 5m, m-нің орнына минус 4 қоятын болсақ, минус 20 болады. Қосылған 5n қосылған P тең 0. Міне, енді бір-біріне азайтамыз. Сол кезде, мынау бізде 16, мынау бізде 30, иә. 16-дан 30 азайтамыз, минус 14. Минус 2n, минус 5n, минус 7n болады. P-ны азайтамыз, мына екеуі жойылып кетеді, тең 0. Сол кезде 7n тең 14, минус 14, n тең минус 2 болады. Міне біз m-ді тауып алдық, n-ді тауып алдық. Енді мынау, мысалы, бірінші теңдеуге қойып, біз осы жерден P-ны тауып аламыз. Сол кезде 26 азайтылған m-нің орнына 4 қоямыз. Плюс 4 болады. Сол кезде n-нің орнына минус 2 қоямыз. 5-ті минус 2-ге көбейтеміз. Минус 10 қосылған P тең 0. Мынау бізде 30 азайтылған 10 тең 20. 20 қосылған P тең 0. P тең минус 20. Міне. M, N, P үшеуін тауып алдық. Енді осыны біз баста берілген мына формулаға қоямыз. Сол кезде бізде x квадрат қосылған y квадрат. M-нің орнына минус 4 қоямыз. Минус 4x. N-нің орнына минус 2 қоямыз. Минус 2y. P-нің орнына минус 20 қоямыз. Тең 0. Міне. Дәл осыдан енді біз толық квадратты шығарамыз. Осы түрде қалдырсақ та болады, бірақ біз радиусын барлығын тауып, центрын тауып, сөйтіп шығарсақ та болады. Енді біз ары қарай түсінікті болу үшін шығара берейік. Қарайық. Міне, осыдан біз шығарамыз қазір. Толық квадрат жасаймыз. Енді x квадрат минус 4x. Енді қарайық. Бұл бізде андай. А квадрат минус 2av қосылған біз v квадрат табуымыз керек. Енді міне, мына жерде 2 болатын болса, міне, мына 2-ні алып тастайтын болсақ, бізде 2 болады v-сы. Сол кезде қосылған 2-нің квадраты бізде мына жерде 4 болады. Қосылған 4, дәл солай. Y квадрат минус 2y. Міне, мына жерде бізде мынау 2-ні алып тастайтын болсақ, мынаумен кетіп қалатын болса, a-сы y-ге тең, сонда v-сы тек 1-ге тең болады. Қосылған 1. Енді қарайық. 4 қосылған 1 уже кетіп қалды бізде. 5 кетіп қалды. Яқта минус 20. Енді тең болу үшін біз минус 25 дейміз. Тең 0. Енді x минус 2-нің квадраты қосылған y минус 1-дің квадраты тең 25. Біздегі бастапқы формулаға келді, иә? X азайтылған x0-дің квадраты қосылған y азайтылған y0-дің квадраты тең r квадрат. Енді дәл осы бойынша қарайтын болсақ, бізде x0-міз 2-ге тең, y0-міз 1-ге тең. Бұл бізде центрі болады. Сол кезде центрі бізде с деген нүктені алатын болсақ, 2-де 1 және радиусы бізде міне 25. Нешенің квадраты? Бізде 5-тің квадраты, иә? Сонда r тең 5. Радиусы 5 болатын, центрі 2-де 1 болатын, шеңбер бізде берілген есептің жауабы болады. Сол кезде
бізде былай болады. Міне x азайтылған 2-нің квадраты, қайтадан жазып қояйық. Y азайтылған 1-дің квадраты тең 25. Міне бізде мынау бізде бірінші жауап. Осы түрде де болады, немесе мына түрде де жазсақ болады. Мынау екінші жауап. Бізде есептің жауабы осылай болады. Енді біз келесі есепке тоқталайық. Центрі С минус 4-те 3 нүктесі және радиусы R тең 5 болатын шеңбердің теңдеуін жазыңыздар. А, В және О нүктелері берілген шеңбердің бойында жатады ма? Ең қарайық. Дәл жаңағы бойынша жазып саламыз. Бізге бұл оңай. X азайтылған x0-дің квадраты қосылған Y азайтылған y0-дің квадраты тең R квадрат. Дәл осы бойынша жазып саламыз. Сол кезде бізде X қосылған 4-дің квадраты қосылған Y азайтылған 3-дің квадраты тең 25. Міне шеңбердің теңдеуін біз уже жазып тастадық. Мынау шеңбердің теңдеуі. Міне. Енді біз қарайық. Мына нүктелер берілген шеңбердің бойында жатады ма? Енді бұл нүктелер шеңбердің бойында жату үшін біздегі мына шеңбердің теңдеуін қанағаттандыру керек. Яғни x мен y-ның орнына қойған кезде бізде мына теңдікке сай болатын болса, ол бізде шеңбердің бойында жатады. Енді теңдікке сай болмайтын болса, ол бізде жатпайды. Енді қарайық. Міне. А минус 1-де 1, В 3-те 2, О 0-де 0. Енді осыны қоямыз. X-дің орнына минус 1-ді қоямыз. Минус 1 қосылған 4 квадраты қосылған Y-дің орнына 1 қоямыз. 1 азайтылған 3-дің квадраты тең бұл бізде неше болады? Мынау бізде 3-дің квадраты 9. Мынау бізде минус 2-нің квадраты 4, 13 болады. 13 бізде мына жақта 25 шығу керек. Тең емес 25-ке. Сонда бұл жатпайды берілген шеңбердің бойында. Енді келесі. В 3-те 2, X-ге 3-ті қоямыз. 3 қосылған 4-дің квадраты, Y-ге 2-ні қоямыз. 2 азайтылған 3-дің квадраты тең. Мынау бізде 7, 7-нің квадраты 49. Мынау бізде минус 1, минус 1-нің квадраты 1. Бұл бізде 50 шықты. Бізде 25 шығу керек. 25 шыққан жоқ. Демек берілген нүкте шеңбердің бойында жатпайды. Енді дәл үшіншісі. X 0, Y 0. 0 қосылған 4-дің квадраты қосылған 0 азайтылған 3-дің квадраты тең. Мынау бізде 4-дің квадраты 16, минус 3-дің квадраты 9. 16-ға 9-ды қосатын болсақ 25. Бізде 25 шығу керек еді, 25 шықты. Демек берілген жатады болады. Берілген нүкте шеңбердің бойында жатады. Енді қарайық міне. Мынау бізде жатпайды, мынау жатпайды, мынау бізде жатады. Осымен біздің есебіміз аяқталды. Енді біздегі келесі есеп x квадрат қосылған y квадрат қосылған 5x тең 0 шеңбердің және x қосылған y тең 0 тізуін салып, олардың қиылысу нүктелерін табыңыздар дейді. Енді біз бағанағыдай толық квадрат жасаймыз бұдан. Сол кезде x квадрат қосылған 5x. Енді қарайық. Мынау бізде 2av болады ғой. Бізде асы x-ге тең. Міне, былай жазайын, не қайтадан. X квадрат қосылған 2av қосылған ана жерде a квадрат қосылған 2av қосылған v квадрат. Енді бізде a квадраттың орнында x квадрат тұр. Демек асы бізде x-ге тең. 2x уже бізде дайын мына жерде. Енді v-ны табу бізде ол 5-ті 2-ге бөлеміз. 5 бөлінген 2 болады сонда. X квадрат қосылған 5x қосылған 5 бөлінген 2. Дәл осының квадраты болады. Енді бұл бізде теңдік орындалу үшін азайтып қарайық міне. Мына екеуі болса да, болмаса да бұл нәрседе еш нәрсе өзгермейді. Сол үшін мынаны біз дәл осылай жазамыз толық квадрат шығару үшін. Қосылған y квадрат тең 0. Енді қарайық. X қосылған 5 бөлінген 2-нің квадраты қосылған y квадрат тең 5 бөлінген 2-нің квадраты болады. Мына жақта бізде теңдіктің мына бетіне плюс болып шығады мынау. Енді қарайық. Бізде білеміз x азайтылған x0-дің квадраты қосылған y азайтылған y0-дің квадраты тең r квадрат. Дәл осы бойынша алатын болсақ бізде x0-іміз минус 5 бөлінген 2-ге тең. Мынаны алдында минус болу керек. Y-іміз
нөлге тең. R бізде 5 бөлінген 2-ге тең. Сонда бізде центрі С минус 5 бөлінген 2 0 нүктесінде жататын, радиусы 5 бөлінген 2 болатын шеңбер екен берілгені. Енді қарайық. Және мына түсу. Енді бізден графикті сұрап тұр. Біз график салайық. Міне осындай график салдық. Мынау бізде Y, мынау бізде X. Центрі минус 5 бөлінген 2-де 0. Минус 5 бөлінген 2 деген минус 2 жарым, я. Мынау минус 1, минус 2, мынау 2 жарым. Мына жер центрі бізде. С нүктесі. Және радиусы 5 бөлінген 2. 5 бөлінген 2 бұл да 2 жарым. Демек, мына жаққа 2 жарым, мына жаққа 2 жарым, мына жаққа 2 жарым, мына жаққа 2 жарым. Дәл сондай бізде шеңбер шығуы керек. Демек, біз мына нүктені қосамыз. Примерно мына жерден осындай 2 жарымды есептеп аламыз да. Яқтан 2 жарым есептеп аламыз. Енді осы нүктелерді қосамыз. Сол кезде бізде шеңбер. Мына бізде радиусы 5 бөлінген 2-ге тең. Біз шеңберді салдық. Енді түзуді салу үшін x қосылған y тең 0. Бұл бізде y тең минус x болады. Бізге осы түзуді салу керек. Яғни бұл бізде өте оңай. Мысалы, x1 болса, y минус 1. Мына жер примерно. x2 болса, y міне примерно осылай. Мынаны біз қосып шығамыз. Сол кезде бізде дәл осындай түзу шығады. Қараңыздар. Мына бізде координаттар бас нүктесі, бізде мына нүкте. Енді олардың қиылысу нүктелерін табыңыздар дейді. Қиылысу нүктелерін табу үшін енді біз мына түзудің теңдеуін, мына шеңбердің теңдеуіне қоямыз. Шеңбердің теңдеуі бізде мынау, я. Енді осыған міне мынау бізде осыған қоюымыз керек. X қосылған 5 бөлінген 2 квадраты қосылған y бізде минус x, оның квадрат бізде x квадрат болады, я. Тең 5 бөлінген 2-ның квадраты. Сонда бізде x квадрат қосылған 5x қосылған 25 бөлінген 4 қосылған x квадрат тең 25 бөлінген 4. Сол кезде бізде 2x квадрат қосылған 5x, мына бетке өтсе 0 болып кетеді, тең 0. Сонда x жақтан сыртына шығарамыз. 2x қосылған 5 тең 0. x тең 0, 2x тең минус 5, x тең минус 5 бөлінген 2. Сонда бізде мына жерде дәл осыны мынаған қоямыз. X тең 0 болғанда y тең 0, x тең минус 5 бөлінген 2 болғанда y тең 5 бөлінген 2. Демек, бұл бізде 0-де 0 нүктесі және минус 5 бөлінген 2-де 5 бөлінген 2 нүктесі. Міне дәл осы 2 нүктеде бізде берілген түзу мен шеңбер қиылысады екен. Міне қиылысу нүктелерін табыңыздар деген. Ол бізде міне мына жер, 0-де 0 нүктесі, мынау минус 5 бөлінген 2-де 5 бөлінген 2 деген нүкте. Міне бізде жауабы мынау болады. Міне мынау бізде жауабы және мынау бізде берілген шеңбердің теңдеуі болады. Біз осымен сабағымызды аяқтаймыз. Берілген сабақ сіздерге пайдалы болсын деп тілеймін. Каналға тіркелуді, лайк басуды, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі сабақта көріскенше.